Hey, ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Зага. Бүгінгі видеода біздер дейтін өте кереметте Roblox ойынынан түнгі сағат 3-те шаурма сататын боламыз. Видеомыз бастамастан бұрын арнаға тіркеліп, осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше мен дейтін көп сөйлей бермей видеоны бастайын. Ал біз көп сөйлей бермей видеомызға кеттік, давайте. Так, короче, достар, біздер дейтін өте кереметтей видеомызға да оралдық. Так, өте керемет деп бүйтіп айтпай қояйын, ойбай, бісміллә. Так, привет, одна шаурма, пожалуйста, дейді. Это будет 150 доллар. Отлично, спасибо, уже пахнет просто. Просто бір бәле дейді. Начните лаваш дейді. Так, опа, аламыз. Так, мына жерге жаямыз. И так, мынандайдан аламыз. И мынаның үстіне бетіне бүйтіп құйып береміз ғой, мынаның бетіне ше. И сосын бүйтіп мынаны мә деп бүйтіп алып аласың да, и мә деп мынаның бетіне жағып бересің да, и потом мынау салаттарды аласың да, и мә деп мынаның бетіне бүйтіп мә деп бүйтіп жағып бересің да, и мына жерден етті аласың. О, ет бітті, ё-моё, не болды мына? Ет бітті. Не болды? Не болды ал? Не болды ол? Күшті болды, не болды? Ет бітті әлі. Міне, так, орайсың, бересің. Вот ваш заказ, давай. Рахмет. Отлично, это полностью скрасилось на мой вечер дейді. Рахмет. Мен кешкі асым бірдеңе дейді. Сен лавашың болмаса мен өлетін едім дей ма, бірдеңе дейді. Конечно, мен болмасам не істейсіңдер? Осы мен болмасам келіп тұрыңдар, осы жерге келіп тұрыңдар. Ой, мен болмасам. Біз деген шеф повармыз ғой. Ой, біз деген не? Ой, біз деген, біз деген, ойбой. Біз деген, мына жерде ет бітіп қалды ғой. Так, ет, ет кән. Ет. Қосамыз. Еттен кесіп, клиенттер келгенше дайындала берейік, құрсын мына жерде. Ема, біреу келді ау деймін, шактың дауысы шығып жатыр. Сөйлей берсе, орын құрсын, кімсің өзі? Ойбай. Я работаю на завтрак дейді. Мен күндіз түні жұмыс жасаймын дейді. Ден дұрыс адам екен, ден дұрыс адам екен. Камерам айтты, ден дұрыс дейді. Қорықпай қой дейді бұдан. Давай, давай, қорықпай қоямыз ғой. Айтсам болды, камера айтса болды, қорықпаймыз ғой. Камера просто біледі ше, бұл жерде монстрлар и одан бөлек адамдар екен ше. Құрсын, уә деп айқайлама, та бетімізге қарап тұрып. Қараптан қарап, қазір жеп қап жүрмейік, құрсын, өзіміздің шаруамызды өзіміз жеп қойып қазір қорыққанымыздан. Өй, ау, машина екен ғой. Енді ораймыз, майт, мынаны орау деген енді азап енді. Мә, держи, давай. Давай, құр бар. Лучше, чем наш торговый автомат дейді. Автомат сатасың ба деймін ба? Торговый центрден бірдеңе дейді. Давай, келесі адам келіңдер. Келесі, келесі келе беріңдер. Распродажа. Один шаурма одиной, два шаурма двойной. Тегін, келіңдер, алыңдар. Так. Так. Ойбай, мына жақтан келе жатыр. Ден дұрыс па? Нәп төбеге қарап тұрсың. Сәл төмен қарасайшы. Камера видео наблюдение дейді. Так, мынандай қосып қояйық та айтпақшы. Ебай. Ё-моё, мынау билеп отыр ғой мынау. Көтім бір тепсем, бір тебейін ба, не қылайын? А? Адамсың ба? Адамсың ба, адам емессің ба сен? Кән? Е, мынау әлі билеп тұр ғой мынау. А? Кән? Жауып қойдым болды. Вы просто закрыл бірдеңе. Сен просто жауып қойды ем айтма. Жоқ, жоқ. Жоқ мынау. Так, менің мусор тастайтын жерімде ешкім жоқ. Аха. Қайтадан ашамыз. Жүгіріп келіп терезеге кіріп кету жоғынан не? Ә, ойбай, бісміллә. Сен бағана ғана келіп қойған ғой сен? Две шаурма, пожалуйста. Понял за оба. Қайта-қайта келе берсіндер, қымбаттай береді. Так, ден дұрыс екен, мына ден дұрыс екен, ден дұрыс екен. Бұған жасап... Ебать! Ебать, бісміллә. Да ну на. Ох, ле, мынау не мынау, елки? А? Да ну на, не мынау? Е, мынау жыбырлады ғой мынау. Или мынау капустан ба жыбырлаған? А? Сен ба? Тоқташы, тоқташы, мына жақтан көрейікші кәні. Елки! А? Е, мына жерде біреу қарап тұр ғой. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Айқайлау жоғынан не? Родной, жайырақ айқайлаңдар қазір. Айқайласаңдар. Е, жауып қояйын, е, мынау болмайды ғой мынау, е. Саған сатам ба сонда, е? А? О, кетіп қалды анау. Анау сықалап қарап қалды анау. Родной, анауың қалып кетті сенің. Родной, елесің қалып кетті. Родной, сен не, шаурма алмасаған да? Кетіп қалған шығарсың, е? Қарапсың ба әлі? А, болды, все. Ей! Ей! Ей, ей, ей! Ей, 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 мынау, е, мынау адам ғой мынау құрсын, е. Ойбай, мынау билеп жатыр ғой мынау. Е, майт, мынау не біле, е, мынау? А? А? Можно спросить. Мынау не мынау? Е, анау өсіп жатыр ғой мынау. Так. Ойбай. Мынау құр билеп тұра бере ма мынау? Лә, лаваштарын істегім келмей қалды сендердің бар ғой ше. Лаваш істемеймін мынадан кейін бар ғой ше. Бір жақсылық жасап, е, мына жаққа сол жақта билей берші, құрсын. Мына жаққа келсең, мына жаққа келіп жыбырлап билеп отыр ғой мынау. Так. Е, отыра берші, құрсын, е, мынау қазір терезеден секіріп келемін. А, мынау ка. Так. Емайт, мынау деген билей береді екен ғой, е. Билеткізіп қояйын ба осы жерде, а? Так. Опа, мә, ала ғой. Держи, давай. Қайтсайшы болды, е. Спасибо, я умираю. Ох, бәлә, свет өшіп жатыр. Ебать! Қанау қарап тұр ғой. Билеп жатыр анау. Ебать! Ойбай, бісміллә. Бісміллә. Болды ғой, родной. Ё-моё, ей. Ә? А? А? Е, мынау не болды мынау? Ох, ля, свет өшіп қалып жатыр, е. Не істеймін, не істеймін, қайтып кетейін ба? Үйім қайда мен? Үйім қайда? Үйім қаяқта менің? Не істей аламын мен, е? Мен қолымда бірдеңе бар ма өзі? Ұратын бір бәлем бар ма? Е, бір пистолет бар ма? Мен анау кеткен жерін атып тастай салатын. Бәлә. Не ал енді свет өшіріп қояйын ба? Күйіп қалады ғой мынау свет қазір. Е, мынау жанып кеткен іс. Е, мынау светтен обал ғой, е. Шықсаң, әшейін шыға берші, родной. Мынау қазір камераға шыңғырады қазір. Да ну. Да ну. Е, мынау үсіп тұра бере ма болды? Ебать, мынау не енді негізі? А? Не істей аламын мен? Радио қойып қойсам бәле ғой, е? А, жоқ, жоқ, жоқ. Бүйту керек қой бізге, е? Примерно. Ох, бля, біреудің дауысы шығып жатыр, е. Е, камера. Камера істемейді. Так, екінші камера. Екіншісі істеп тұр, но біріншісі істемейді. Өйстіп тұра береміз ба не? Да ну. Мынау радио деген бәле екен ғой, өшіріп тастай салайықшы құрсын, Қандай өлең қойып қойған құрсын. Емайт, анау дәу бір бәле тұр ғой. Ал, бісміллә, дайындала бер. Так, телефоннан сәл алшақ тұрамыз. Ана біреу қазір шыңғырып келетін сияқты. Не істейміз, не істейміз құрсын? Артқа қарайсың. Так. А? Родной, бергіші болмаса, Кеш болмаса, кеш тез, созбай. Менде еш бәле жоқ па? Анау қарап тұра бере ме осы жерде? Так, бұл орыс ойындарда негізінде бұлай болады ғой. Так, мына жаққа қарайсың, и потом так артқа қайттан қарасаң, айқайлап шығу керек. Мына логикасын түсінбесін ғой, мынау, қайтты келмейді ғой мынау деген, Так, камера қарайық. Так, бізде свет өшіп жанып жатыр қайта-қайта. Так. Анау со күйде. Ойбай, ай құрсын. Со күйде қалды ғой анау, Не істей аламын мен? Мына открыть ашып қойсайықшы, мақұл. Мынау, мә, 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 мә. Мынаны өшірдің не, жақтың не, бәрібір екен ғой. Обслуживание, обычный клиент закрыт окно перед ними ошибка дейді. Кажется, ошибка вызывает инспектор, если их будет слишком дейді. Аха, жарайды, не екен? Сондай екен. В общем, инспекторге звондама дейді ғой. Инспекторге звондайтын құрсын, телефонда жоқ қой бізде. Мынау байғұс телефон емес қой мынау. Бізде бір бәле бар ма бізде? Бізде бір бәле бар ма? Не істеймін мен? Не істеймін? А? Сен не бәлесің сен өзі? Не мынау, не мынау? Ойбай, қол шығып кетті ғой мынау. А? Не деген ғой мынау? Так. Анау келмесе бері қарай. Клиент келмесе, құрсын, саудамды құрттың ғой сен мен. Так, бұдан шыға алмайды екенбіз, е? Или терезеден, камерадан қараймыз ба? Жоқ, камера істемей қалды. А, типа сонда мынандай ғой, е? Мына терезені жауып қойсақ. Келді. Ассалаумағалейкум. Не қалайсыз, братан? Шаурма ма? Шаурма? Шаурма бар ғой, братан, шаурма. А, көке, бірдеңе десеңші, көке. Көке, бірдеңе десеңші. Шаурма ма, шаурма? Лаваш па? Не ол, не ол, не ол? Сіз төлемей ақ та қойсаңыз болады ғой, не қылсашы, сіз төлемей ақ қойыңыз. Тегін ақ беремін сізге, сәл киініп, бүйтіп келсеңші сәл. Лә, үйтіп қарамаңыз, е, маған, е, шілей. Үйтіп қарамай шығарсың, е? Е, маған десең жауып қоя салам, е? Келмей ма? Ух, кетті, кетті, кетті. Шүкір Аллах, кетті ау. Емайт құрысын, кетті мынау. Емайт, мынау кету үшін мен 3 минут, 4 минут күттім бар ғой. Жүгіріп келмесің қайттың? Так, болды, все. Адамдар келе беріңдер енді. Енді адамдар келеді енді. Енді дұрыс біреулер келіңдерші, құрсын анау сияқты келмей, е. Лә, мынаның уже қолы шығып қалды, мынау бәлем бар ғой, мынау не бәлем мынау тағы? 5 саусағы бар екен. Мынау басы ма? Басы мынандай бас па? Емай, сен қашан келіп қалдың, е? Мынаның көзінің қарашығы жоқ қой, е? Әппақ қой мынаның көзі. Адамсың ба? Емай, мына ар жағында да басы бар сияқты ғой. Начинки лаваш дейді. Ух, құрсын лаваш жасамағалы қай уақ. Құрсын 5 минут болды лаваш жасамағанымыз бар ғой біздің ше. Ұмытып та қалдық қой лаваш жасау қалай екенін құрсын. Так, салаттан қосамыз. Опа, и так, и еттен қосамыз. Ал. Так, орап береміз. И все. Ебать, мынау монстр ғой. А? Е, мен түсіндім, түсіндім. Егер мен қарапайым адамдарға сатсам, мынаның бойы өспейді. Монстрға сатсам, мынаның бойы өсе ма? Сондай ма типа? Типа мен түсінігім бойынша сондай. Өйткені мынан мен сатқан сайын мынаның бар ғой, денесі шығып жатыр бар ғой, кәдімгідей бар ғой. Мынау жатқан біреу еді ғой, құрсын, бағана мынау. Не, мынау не, ана қап-қара бір бәле еді ғой. Киім ба, не, бір бәле сияқты еді. Мынаның уже басы шықты, қолы, мынаның аяғы ғана қалды ғой мынаның. Ох, бәле, мынау адамсың ба сен, несіне? Сонда бұл тест сияқты ғой, типа, мынау. Ана адамдарды білу керексің. Кішкене қарап тұрайықшы та. Так. Адам ғой мынау, қалай ойлайсыңдар мынау? Адам ба? Адамсың ба? Е, адам. А, адам екен, адам екен. Адаммын дейді ғой. Адам болсам болды. Все. Енді түсіндім бұл ойын, енді түсіндім логикасын. В общем, андай. Так, бізде бұл жерде монстрларға тамақ беріп қоймауымыз керек. Егер біз монстрларға тамақ берген жағдайда, ана біздің артымыздағы тұрған, в общем, мынау бәле бізді жеп қояды. Сол үшін біз дұрыс таңдау жасауымыз керек. Дені дұрыс адамдарға лаваш жасап беруіміз керек. Ал, бісміллә. Мынау автомат бағана ғой мынау. А, все, все. Родной, жата берсін сол жерде, жата бер, жата бер құрсын. Қарамашы, мә, мынау құрсын. Мынаның басы кән. А, ойбай, гриль екен ғой, құрсын, мынаның басы болады екен ғой. Басқа болады екен деп басып жатырмын ғой. Так, келесі адам келіңдер, қай жақтан келесіңдер құрсын? Так. Ой. Да, ну сен монстрсың ғой сен. Сен монстрсың. Қай бетімен келіп тұр? Ей, ей, қалай 50 теңге беріп тұрсың сен маған? Адамсың ба, монстрсың ба сен құрсын? Сен түрі монстрмын деп тұр ғой. Давай. Жабық. Жүгіріп келсе бәле ғой, мынау, е? Е, анау әлі тұр ғой, ей. Сен қай бетіңмен ұялмай тұрсың, е? А? Екеуін екі жақтан тұрып алып. Мен қазір саған тамақ берсем, мен өлем ғой қазір. Какая разница, мен бәрібір өледі екенмін ғой, мен, бұл жерде, е? Давай. Мынауын қайтпаймын дейді ғой. Бағана ер өзгеріп қалыпты, ана ер, е. Мына ер бағана басқаша еді. Мынау әлі тұр ғой, е. Мынау қайтпаймын дейді. Қайтпайсың ба, не, точно? Қайтпайтын болса, мен саған лаваш жасап беремін. Мынаны жеді тай. Так. Мынаны береміз. Ет жоқ, ет жоқ менде, ет жоқ. Ойбай, бісміллә, құрсын. Грильді қосып қояйын қазір. Мынау құшақтап алуға дайын тұр ғой, мынау қазір. Мен жеп қояйын деп тұр ғой, мен. Тиіп тұрмын ғой мен мынаған бар ғой, тиіп тұрмын, тиіп тұрмын. Так, етті алып алдық. Етті саламыз. Мынадан басқа бізде таңдау жоқ сияқты ғой. Мына жейтін сияқты ғой мына бізде. Ал же. Ей! Ей! Не? А? Оянбайсың ба не сен? Е, мынау арттан келіп кетті ғой. А? Да, ну қараңдар, мен бір жерден шығардым мен. Е, мать, мынау не мынау? Ай ма? Қараңдар, мен қаяқтан шыққанымды. Е, мать. Ай, аспанда ай тұр. Ей, жан жағымда ағаштар бар. Қайқа баратынымызды да білмеймін, құрсын. Неме болды өзі? Не болды? О! Жеп қойды бізді. Жеп қойды, жеп қойды, әдем болды. Осымен, осымен енді видеоны аяқтайық, құрсын. Е, мать, 21 минут бопты. Е, ма, құрсын, енді осыны салғанды айтса енді. В общем, сендермен бірге болған Зага, ал давайте жаңа жылдан жаңа жылға жете беріңдер, жете беріңдер, ауырмаңдар, денсаулықтары мықты болсын, аңсаған армандарына жете беріп, в общем, в общем, сондай. В общем, не болса да бар жақсылық тілеймін ғой сендерге, давайте.